Советские гонятежцы неоднократно добивались. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен қауым. Асыларна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгінгі біздің қонағымыз Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, қазағымыздың дәстүрлі әндерін кеңінен насихаттап жүрген әнші ағамыз Рамазан Стамғазиев. Ассаламу алейкум, бәрекет. Алейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Балалық шаққа саяхатқа қалай? Дайынсыз ба баруға? Шақырған күннен бастап ойланып жүрмін, бала кезде мен кім болып едім деп. Біраз дүниені еске түсіріп, сол жүрегім лөпілдеп осында келдім. Енді сізді білмейтін, сізді танымайтын иісі қазақ жоқ деп ойлаймын негізі. Бәрі сізді біледі, жақсы көреді, әндеріңізді естиді, соны білмеймін. Бірақ осы Рамазан ағамыз қай жақта туып өстік? Қай ауылда? Ауылдың аты қандай, табиғаты қандай? Менің туып өскен ауылым бұрынғы Алматы облысы Кеген ауданы. Қазір бұл аудан Нарынқол менен кеген қосылып Райымбек ауданы атанды. Сонда Шырғанақ деген ауыл бар. Сол ауыл кейде 336 деп те аталады. Кезінде совхоз, колхоздар құрыла бастаған уақыттарда әрқайсынан нөмір қойған, сонда 336 деген нөмір сол біздің ауылға түскен екен. Кейіннен жаңағы қысқара келе сол біздің туып өскен ауылымыздың жаңағы 336 деген аты да қалды. Жалпы көнеден келе жатқан аты сол Шырғанақ деген ауыл. Оның бөлімшесі бар Көкбияз деген. Сол Көкбияз деген ауыл өйткені жайлауында ауылдың осы іргесінде шынымызды айтсақ әкеміз санап отыратын қоға жуа, ит жуа, қанжыға жуа деп сол жаңағы шешелеріміз түс кезінде ораманнан жасап беретін. Көкбияз. Көкбияз деген. Сол ана үйге барсаң да сол ораманнан, мына үйге кірсең де ораманнан жаңағы шешеміз әжелеріміздің қасында көп жүрдік қой, біз ерте алып жүретін. Сол кішкентай ғана ауыл 60 түтін тұрады. Бірақ сол кішкентай ауылдың өзінде облысқа аты шыққан, республикаға аты шыққан біраз адамдар бар. Өнер жағынан көбінесе, спорт әлемінде де біраз ағаларымыз сол кішкентай ғана ауылдан шыққан шағын ауыл. Берекесі мен ырысы қатар жатқан ауылдың бірі, иә. Расында да көп нәрсе, көп керемет азаматтардың бәрі осындай кішкентай ғана ауылдан шыққан. Отбасында қанша адам болды? Әке шешеміз. Мен енді әкем мен шешем құрсағынан 9 перзентпіз, оның 4-теуі ұл, қалғаны қыз. Үлкеніміз осы биыл ғана өмірден өтіп кетті. Сол қазір ұлдың үлкені болып мен қалдым. Бұрын ортаншысы болып жүретін. Қалғандары сол әкпеміз бар, қарындастарымыз бар. Аллаға шүкір, барлығы оқыды, тоқыды, жоғарғы оқу білімін алды. Қазіргі кезбен айтқанда магистратура бітірді. Біраз 4-5 үйіміз белгілі-белгілі үлкен сахналарда жүр. Ағартушылық жұмыс, мынау мектеп саласында жұмыс істеп жүр көбісі. Оркестрде ойнады қарындастарым кезінде. Өзіміз сол сахнадамыз әзірге. Енді ауылдың негізі баланың жұмысы көрінбейді ғой, негізі қандай жұмыс десе де. Ал енді балалық шағыңыз кезінде жұмысқа жақын болдыңыз ба? Үлкен ағаңыз болғаннан кейін әрине енді Енді үлкен ағам әжемізге тән болды да көбіне бізге бағынбайтын ол кісі. Жақсыны сол жеп, жақсыны сол киетін, қалған құтқаны болса бізге тиетін дегендей. Ал енді мен жұмыстан қашқам жоқ. Ауылда жақсы көретінмін. Өйткені үлкен кісілер мынау кешкірім болмаса таңертең мынау малды текшеге шығарып малды шығарып салып, кешкісін күтіп алу дағдысы бар ғой. Сол уақыттарда біздің ауылдың ақсақалары текшеге шығып әңгіме дүкен құрады. Сонда мен бала кезімнен көп нәрсені сол ақсақалдардың аузынан әңгіме тыңдайтынмын. Қаз қара болсам, шынымен де ауылдың шежіре ақсақалдары, бүгінгінің бір екі күннің жаңағы ішкен тамағын болмаса бір қонаққа барған дүниесі емес, ол кісілер кәдімгі анау тартылып жатқан көкпардың қыздығын, мініп жүрген аттың сұлулығын, болмаса әлгі ауылдағы отырып әлгі айтысып кетіп, бір-бірін айтыспен тартып, жаңағы қонағы кешке кететін қонағы таңға дейін кетпей қап, қызықтап, ертесі ұйықтап, ұйқысы қанбай жүрген әңгімелер осы сол шалдардың үлкендердің аузынан естиді.
Сізбен біздің өскен заманымыз, енді бір заманды өстік қой, бір уақытты өстік. Сол кездің балаларының кейін-кейіні де, ана ойнаған ойынды, жеген тамағы да бірдей. Бірақ енді ауылдың табиғатына байланысты өзің айтқанда жаңағы жуадан орама жасап беретін деген дейім, сашын, біз жақта енді ондай тамақ жасамады басқа. Сол ауылдың тауында не өсет содан жасайтын. Ал енді бірақ сол кезде ауылдарыңызда имандылық қалай болды? Намаз оқитын? Жоқ, мен бала кезімде, мен осы күнге дейін есімнен кетпейді, сол марқұм әжем өмірден кеткенде жаназасын тағылып үйде жаназасын шығарды. Бірақ сол кісілер әжем ораза ұстайды. Таңертең есік бәрі тас қараңғы жабылған, сонда білеміз дастарханға кәмпит қойылатын, жент қойылатын, май, ана мынау тәтті тағамның бәрі қойылатын біліп, сол әжеміздің таңертең тұратынын күтіп жататынбыз. Барып содан бір екі кәмпитін жеп қисайып, біреуін қалтаға салып ұйықтайтынбыз ғой. Сол кезде үлкендердің ішінде мына жалпы қоғамға білінбесе де ішінара имандылық деген, үлкенді ізгілік, үлкеннің жолы, халықтық дәстүрлігі нәрсені ол кісілер көздің қарашығындай сақтайтын көбіне. Иман берік болдырасың ол кезде адамдарды. Енді балалық шақтың бір белесі ол жаңағы достарыңыз бірге жүрген. Әлі күнге дейін араласасыздар мысалы. Ауылға барсақ сізді басқаға сіз мысалы Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі болып көрінсеңіз, оларға сол баяғы Рамазан бірге жүрген ойнаған. Ей деп сөйлейтін ба? Ей, үй, қош сен дейтін жаңа. Солармен жақсы. Мен енді достарым өте мықты болды. Біздің сол оқып жүрген сыныптас балалардың барлығы мынау спортпен қатты айналысты. Ұзаққа жүгіру, шаңғымен жүгіру, болмаса әлгі еркін күрес, классикалық күрестер дегенге біздің балалар қатысатын. Кейде біз анау жарысқа кетіп қалғанда бір ішінара бір екі бала ғана қалатын, кілең қыздар сабақ өтіп отыратын. Сонда жаңағы біздің алдымыздағы ағаларымыз болды, мықты адамдар, жаңағы облысқа аты шығып отыр деген ағаларымыз көп келіп, түске дейін оқысақ түстен кейін спорт залдан шықпайтынбыз бар. Салмақ қуалап бала кезімізде, ауылда жаңа қысты күні болса, малды жөндей сап, жаңағы қас пен көздің арасында аяққа шаңғыны байлап, тауға шығып сырғанып, сол балалық шақтағы керек дүниенің бәрін бізге сол әкеміз барлығын жаңағы алып беріп тұрды. Шана десек шананы да берді, шаңғы десек шаңғыны да берді. Сон жаңа шырғанақтың кішкентай үлкен суы бар, қыстың күні әдемі қатады. Сол жерде жоғарғы ауыл мен төменгі ауыл болып жаңағы мейірімдейтіміз, хоккей ойнайтынбыз. Сонда жаңағы пимаға байлап береді нені, кәмкейін. Сонда суға салып-салып, мұзға қатырып қоясың, суға салсаң, анан салып қатып тұрады да, қайсы қатып кәдімгі шемен болып қалады, аяқ сыйса болып. Сөйтіп ойнайтын балалық дәурен өтті. Сол балалардың көпшілігі кезінде ойлайтынбыз, біз спортқа барамыз деп. Сонда мен спортқа барды көп балалар. Бірақ енді әркім тәлейіне байланысты, тұрмыс тіршілікке байланысты, қоғамның өзгеруіне байланысты, көптеген денсаулықтарына байланысты дегендей көбісі сол кейінгі уақытта өзінің мамандықтарын ауыстырды, салсалалы дүниеге кетті. Бірақ сол балаларменен балалық кезде жай жүрмейтінбіз. Сонымен бізде мына орталықпенен біздің Көкпияздың өзінің ортасында мына бір үлкен масла завод болған, соның алаңы бар үлкен, сонда жаңағы орталықтың балаларымен ойнайтынбыз. Оның ар жағында бөлімшелер бар. Неге екенін білмеймін. Бізде балалар сол ай сайын екі рет бола ма, апта сайын бола ма, көбіне жиналып алып тұрып, сондай бір ішінара жарыстар көп ұйымдастыратынбыз өздеріміз. Ағайларымыз, біздің алдыңғы буын, үлкен буын ағаларымыздың да өзі сондай, білмеймін енді қазір кейінгі кезде барсаң бір ауылда арақ ішіп отырған балаларды көресің, ауласының бәрі шашық-шашық, бір қашасы құлап жататын үйді көресің. Біздің заманымызда мақтанғандай болмай, әркім сондай бір жинақы, балалардың бәрі өзі бірінен бірі озып, бірінен бірін үлгі көрсетіп, сондай бір орта болды. Е, орта болды. А сол балалардың бәрімен осы күнге дейін араласамыз, көбіміз осы Алматы қаласында тұрады. Ауылда бір екі бала ғана қалды. Әліміз соған жетеді, барғанда малын сойғызамыз. Біз келді дегеннен бастап анау Екі шаның жайлауы деген жайлауымыз бар, бүлдіргенді бет
көк бий, көк бияздың үлкен бийігі бар. Солардың бәрінде біздің балалық шақтағы ізіміз қалған, әкелерімізбен бірге жүріп шөп шаптық. Жігіттік заманымыз өтті. Қиқылдап сол 60 түтін ауылдың ішінде. Қазір сол балалықта көп дүниені басымыз қосылғанда, болмаса бір 30 жылдан асып кетті оқу бітіргелі біздер. Сол жылына бір, екі жылда бір ауылда кездесіп тұрамыз. Ортамыздан біраз жігіттеріміз кетіп қалды. Бірақ сол балалардың біз ауыз толтырып айтатында естелік дүниелері бар көп. Енді жаңа айтып осы спорт деп жатырсыз. Мынау сізде тұлға болу үшін ол әрине оның бәрі сол балалықтан басталады. Балалық шақтан басталады, содан жаңа адам енді жаңағы яда не көрсің демекші. Сол ән қайдан келді? Сіз неше жастан бастап ән айта бастадыңыз? Әңгіменің басы сол ауылдан басталады. Ауылда жаңағы әкемнің шешесі, әжеміз өте марқұм әңгімешіл адам болды. Көпшіл адам болды осы. Сол бізді жиі ертіп үлкен отырыстарда жаңағы Айымхан есімі, Айымхан апамның жүрген жерінде біз әйтеуір әңгіме тыңдап жүретінбіз. Ол кісілер керемет ән салатын қаралыммен. Мен кейін осы Алматыға келдім де, шынымды айтсам осы Ақан сері, Біржан, Үкілі Бұрайдың әндерін радиодан әлгі Қайрат ағалардың, Жәкеңдердің бұлай естіп жүрдік. Ал жалпы халықтық дүниеде, ана бесіктер деген бесік жырынан бастап, халық әндерінің көптеген дүниесін сол үлкендердің аузынан істей бастадықпыз. Сонда әкемде құралақан емес, әйтеуір домбырасын тартып ортаны қыздырып отыратын. Анам Алжанның қызы, бұл анау Мұқағали Мақатаевтың тұқымдары бұлар. Бұл кісілер кәдімгі мен шешем осы күнге дейін айтады, Нұрлан Оразалин бауыры, жазушы ағамыз. Алжандар тегін емес қой енді. Қангелдінің өзі Алжандары ар жағы. Сонда бір тектілік бар да бұл кісілердің қанында. Оның кейінгі осы бір дүниенің түйінін жаңағы байлаған осы ауылдың шежірелі адамдар. Сонымен менің ұстаздарым болды. Өте керемет, сауатты ұстаздарым. Мен осы Алматыға бала кезімде алты оқып жүргенде өнерге қанат қаққандар дейтін сиқылдағы үлкен байқауға келіп басшылды алған. Алты оқып жүргенімде. Сонда мені сонау үйдегі жүріп естіп жүрген әннің кәдімгі үлкен мектептегі сахнаға дайындап, сол сахнадағы айтатын әндерім ең алғашқы Бекзатым ай, сонан кейін Бәкір Тәжібаевтың Ақ Бұлақ, сонан кейін жаңағы анау Жас Қазақ Рамазан Елебаевтың, сонан кейін Кәкімбек Салықтың Жезгілік деген әндері жаңадан шығып жатқан кезде радиодан естіп жүреміз ғой. Сол бізді сахнаға тәрбиелеп, конкурсқа да тәрбиелеп, ол кезде патриоттық әндерді көп айтатынбыз. Батыр бала болады бе. Тек қана патриот еді ғой. Сонда осы мына республика сарайында кеп орын алдым. Алты оқып жүрген кезде. Соны маған артекке, мына қырымға путевка берген маған. Түх. Содан бардыңыз ба? Сонда сол артекке бүткіл аудан бойынша, бүткіл облыс бойынша бас байыған алған. Жақсылап тұрып дайындады. Кететін кезге дейін менің бүткіл құжаттарымды дайындады, киім кешегімді дайындады. Енді кетейін деп атқанда жаңағы Айымхан шешеміз түпкеге кіргізіп қойып мені есікті тіреп отырып алған ғой. Балам орысша білмейді, аласып кетеді, жібермейді. Содан ауданның адамдары келіп отыр, кетеу керек, бару керек дейді. Міне мына кісі етіп барады дейді. Сонымен қысқасы мен сол әжеміз артекке жібермей алып қалған. Оның тағы бір керемет нәрсесі сол байқауда мен мынау Пионер газетінде мен жайлы үлкен мақала шықты. Сонда мынау Монғолияда Баян өлгейдегі жатқан жан жақтағы менің құрдас достарым хат арқылы танысып, сонда Ақбай Бекболат деген жігітпен екеуміз дос болдық. 6 сыныптан хат алысып тұрады Монғолиямен. 10 сынып бітіргеннен кейін қат үзіліп қалды да, ортада бір 15 жыл салып па, 18 жыл салып, мен осы бір гастрольдік сапарменен Монғолияға Баян өлгейге барғанда сол жігіттерді тауып алдым. 6 баласы бар екен, өзі мұғалім. Сонда ең қызығы сол менің 6 сынып кезіндегі жазған хаттарымды, салған суреттерімді, естелік конверттерімнің бәрін әгі қыздың жиған жүгіндей қылып ана жігіт сақтап қойыпты. Сонымен мен барып өзімнің жазуларымды 6 сынып оқып жүргендегі жазуларымды көремін, ана хаттарды көремін, мәтіндерін тексеремін, қараймын. Сонда бір
әдемі достыққа деген бір балалық, бір керемет бір деп айтуға болады. Бала кездегі бір әдемі үміт, сенімшілдік, бір достықтың бір арғарай бір әкеден туғандай бір жалғасып кетуіне кәдімгідей ана қат арқылы оқып отырсам кәдімгідей дүние жазыпты. Сонымен сол Бекболатқа айтамын ғой, мыналарды мен алып кетейін десем бермеймін дейді. Оны кейін сен бір 60-қа келгенде, болмаса 50-ге келгенде сен ана үлкен концерттеріңе осыны көтеріп алып барып беремін дейді. Дұрыс қой енді. Оның өзі де сізге жақсылық деп отыр. Иә. Балалық кездегі көп деген нәрсе бар. Менің сол алғашқы ұстаздарым жайында көп әңгіме айтқым келеді. Мысалы, ауылдың ақсақалдары ретінде мені сол сахнаға шыққалы бері аудандық үлкен концерттерден, мына облыстық фестивальдерден, әгі пионерлер күндері дейді, анау 5-ші май, 9-ші майларда концерттерден қалдырған емес. Өйткені аудан басшылығында Данышпанов Бексырға деген ағамыз басқарып отырды өзі. Сонда қадағалап отыратын мені, орталықтағы концерттен қалып қалмасын деп. Әр шыққан сайын репертуарын тыңдап отыратын, Амангел Бұқабаев деген ағамыз болды, мына өнер жағын қарап отыратын. Сонда менің әкем мен шешеме көп жүк салмайтын. Ауданның басшылары мына балаға жаңа өзді пионеріміз бар, киетін аппақ көйлегіміз менен қызыл галстуктеріміз, қырысынбаған шалбар, аяққа киетін туфлиларыңыз ол бізге тегін келеді. Сонда жаңағыны әр киімдерді кәдімгідей алып кеп мынаны осылай деп айтты, келесі мынандай концертке сіз деп алдын ала маған жоспарын беріп отырады. Сөйтіп мені шыны керек ауылдағы жаңағы әке шешемнен, үлкендерден бөлек жаңағы мұғалімдерім қасымда тұратын ауданның басшылығы арқылы мен облыстық концерттерден түскем жоқ. Соның күйінгі маған айтатын нәрселері бұл кісілердің оқуға 11-де біткеннен кейін оқуға кетесің. Алматы сенің отаның, Алматы болады. Сен өнер адамы болуың керек, сен анау болуың керек деп баяғы спортсмен боламын деп жүрген баланы мына жолға салып жіберген сол ауылдың үлкендері. Бірақ ар жағында ән деген нәрсені өте жақсы көретінбіз. Бала кезде жаңа орталықпенен Көкбияздың ортасы 3-4 километр жол. Соны жаяу жүреміз, кейде жүгіріп. Кейде біздерді сол орталықтың көлігі алып кетеді. Сонда жиналатын жеріміз тура ауылдың ортасындағы бір үлкен қара радио бар еді. Бүкіл ауылға сан. Бүкіл ауылда тұрып жатады оның бәрі. Тура соның төрінде жиналамыз. Сол жерде машина алып кетеді, сүйірге алып келіп таратады. Сонда көбіне әлі құлағымнан кетпейді Байжанбаев ағамыздың, Әнуарбек Байжанбаевтың сөзі. Ауыл еңбеккерлеріне арналған түскі демалыс концертімізді бастаймыз. Иә, иә. Бәріміздің де жоқ. Осындай да осындай Манарбек Ержановтың орындауында концерт деп. Сонда Манекең дауыстарын тыңдаймыз. Мәссаған, мынандай. Келесі жолы 2-3 күннен кейін қайталайды. Қайрат Байбосыновты қайталайды, Жәнібек Кәрменовті қайталайды, Жүсіпбек Елебеков, Ғарифолла Құрманғалиев. Мысалы мен солардың бәрін кітаптан оқу емес, есту арқылы білім алдым. Көп 10 жылдық оқып жүрген кездерде. Ол кездерде үн таспа жоқ. Жаңағыны шынымды айтсам, жаңағы Ермек Құрманғалиев деген жаңағы ұстазымыз сол концерттерді анда-мында бір нәрсеге жазып алып әкеп маған береді. Мынаны тыңда, мынаны тыңда. Рахмет. Енді дәстүрлі ән дегеннің кезде қай адамнан сұрасаң да сізді айтады. Осы бір қазіргі сол Қайрат ағамыздың іздерін басып келе жатқан бір адам деп айтса мен қателеспеймін. Мен өзім үшін. Басқаларын енді басқаны кімнің қалай ойлайтынын мен білмеймін, бірақ рас әр адамның өзінің бір жаңа ойы болады ғой. Мысалы, мен сөйтіп ойлаймын. Сондықтан да бірақ сіз өте түсірімдеріңіз көп, концерттеріңіз көп, жұмыстарыңыз көп, шығармашылығыңыз бар, ән жазуыңыз керек. Соның бәрінің ортасынан уақыт тауып, осы бір балалық шаққа саяхат жасап, балалық шақты еске алып, біздің студиямызға келгеніңізге мыңда бір рахмет. Сіздерге де рахмет. Мына өткен дүниеге көз жүгіртіп, балалық кездерімізді бір ой елегінен өткізіп, іштегі жүрген сағынышымызды айтып, көңіліміздің кәдімгі бір басулы дүниесі қайта бір оралып соққандай болдық. Балалық шақтың үлкен белесінде өмірдің бір жақсылығын көріп, аман жүрек. Рахмет. Өнердің биігінен көріне беріңіз, көріне беріңіз. Ал енді құрметті телекөрермен, Рамазан Стамғазиевтің кім екенін өздеріңіз білесіздер.
Қазақстанның еңбек сірген әртісі, мынау дәстүрлі өнерімізді алға қарай сүйреп келе жатқан бірге азаматтардың бірі. Бұндай азаматтың балалық шағына бір күн емес, бір апта отырсақ та біз оны бітіре алмаймыз, бірақ бізге берілген балалық шаққа саяхатқа берілген бағдарламаның уақыты 20 минут, ал ол тәмам. Сондықтан да аман есен кездескенше сау-саламат болыңыздар.